Сәлем қыздар, сіздермен Рая, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге диеталық медовик тортының рецептімен бөлісемін. Бұл торттың ерекшелігі қантсыз жасалады. Егер салмақ тастап арықтап жүрсеңіз, бұл рецепт сізге арналады. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Бізге ең алдымен отқа қоятын ыдысқа сары май саламыз. Сары май 82%-да төмен болмауы қажет. Сүт құямыз және табиғи бал саламыз. Міндетті түрде қыздар табиғи болуы қажет және баяу отта қыздырып жақсылап ертіп аламыз. Ал енді ас содасын салатын боламыз. Қажет ингредиенттердің барлығын төменге описание бөліміне жазып қалдырамын. Сода салған соң осылай көпіреді. Енді соданың дәмі кету үшін баяу отта біраз ұстаймыз. Мінекей осылай дайын болады. Енді басқа ыдысқа құйып аламыз да суытып аламыз жақсылап. Ал енді жаңағы дайын болған суытып алған массамызға 2 жұмыртқа саламыз да жақсылап араластырып аламыз да. Енді глютенсіз күріш ұнын салдым. Бірден ұнды салмай 2 бөліп салатын боламын. Қыздар, бұл тортқа цельнозерновый ұнды салсаңыздар да болады. Ол цельнозерновый ұнмен де өте тәтті шығады. Мен глютенсіз күріш ұнын салдым. Үйде қандай ұн бар, соны сала беремін. Мінекей осындай жұмсақ қамыр шығады. Осылай пищевой пленкамен жақсылап ораймыз да 2 немесе 3 сағатқа тоңазытқышқа қалдырамыз. Мінекей тоңазытқышта 2 сағат тұрып, осылай кішкене қатаяды қамырымыз. Осылай қолымызбен кішкене қамырымызды созып аламыз да осылай бөлшектерге бөліп аламыз. Қамырдың толық салмағы 800 грамм болды. Менде осылай 100 граммнан 8 бөлшекке бөліп алдым. Осылай бөлшектерге бөліп аламыз да астына үстіне пергамент қағазын салып алып, жақсылап осылай жайып аламыз. Осылай мен кальций формасын келтіріп алдым. Кез келген ыдыстың қақпағымен де осылай кесіп алсаңыздар да болады. Осылай вилкамен міндетті түрде тесіп алыңыздар, әйтпесем көтеріліп кетуі мүмкін. Ал енді қыздар, противенге салып аламыз да 180 градуста әрқайсысын 5 минуттан пісіріп аламыз. Мінекей дайын болады. Енді біз қыздар шетіндегілерін қалдырмаймыз. Бөлек ыдысқа салып қоямыз. Қазір қолданатын боламыз. Мінекей осылай кождар жұмсақ және жұқа болып, әдемі болып шығады. Барлығын осылай біркелкі етіп пісіріп аламыз. Мінекей қыздар, барлығы дайын болады. Ал енді біз кремін дайындаймыз. Ал енді кремін дайындау үшін бізге қаймақ қажет болады. Қаймаққа бал салып, жақсылап араластырып аламыз. Балдың орнына сахарзамейде салсаңыз да болады. Ал енді тортымызды жинаймыз. Әр коржымызға 3-4 қасықтан салып, тортымызды жинап шығамыз. Ал енді қыздар, қалдықтарын, жаңағы шетінен қалғандарын блендердің ыдысына салып аламыз да жақсылап езетін боламыз. Біз оны тортты қаптау үшін қолданамыз. Егер сізде блендер болмаса, жай ғана қолымызбен езіп алсақ та болады. Мінекей осындай езілген масса шығады. Енді тортымызды біркелкі етіп үстінен қаптап шығамыз, видеода көрсетілгендей. Мінекей қыздар, диеталық медовик тортымыз осылай дайын болып шығады. Кәдімгі классикалық медовик тортынан ешқандай айырмашылығы жоқ. Өте тәтті болып шығады қыздар. Қантсыз жасалған деп ешкім айтпайды. Егер салмақ тастап арықтап жүрсеңіз, міндетті түрде тәтті десерттерден бас тартпай менің рецептімен жасап көріңіздер. Бір жасағаннан шығады, өйткені өзім деп мен бірінші рет жасап тұрмын медовик тортын. Ал жасап жатсаңыздар, ас болсын, сау болыңыздар.